Сәлем, привет, халау! Эфирде қаржы тұралы ең озық жоба Теңге Мани Next. Сіздермен бірге мен Тахир Султан. Қайтарымсыз, тегін. Қазіргі заманда ақылға сыймайтын дүние сияқты. Бірақ қаржы әлемінде ол мүмкін. Кім туралы айтып жатқанымды түсінген боларсыздар. Ал білмесеңіздер, бүгінгі бағдарламада банк омбудсманы туралы сөз қозғаймыз. Банк омбудсманы ипотека алушы мен банк арасында туындаған мәселелерді, орын алатын түсініспеушіліктерді тегін реттейтін қаржы институты. Сонымен процеске қосылды қаржы білімі арқылы қаржы жетістігіне жетейік. Теңге Мания Next бұл жастар квесті. Жүргізуші тапсырмасы бойынша екі команда сайысқа түседі. Әрқайсында өз көлігі мен бағыты бар. Тапсырма дұрыс шешім қабылдап, ойын сейфінің қаржы кодын алу. Сейфті бірінші болып ашып, онда жатқан сыйды алған топ жеңіске жетеді. Сайыскерлер жарысты бастауға дайын екенін көріп отырмыз. Теңге мандарға жалынды сәлем. Сәлем! Таныса отырайық. Ақшастар тобы. Біз команда Ақшастар, Ақшастар, Манистар, символмен жарасқан топ! Және де олардың қарсыластары Теңгебай тобы. Ауға теңге, ауға бас, Теңгебай тобы жаңылмас. Барымызды салайық, бас жүлдені алайық. Ал енді назар аударыңыздар, командаларға тапсырма. Банк омбудсманы тақырыбын айқындап, креативті түсіндіру. Миссияны орындау мүмкін бе? Жоқ па? Оны бірге көретін боламыз. Кеттік! Бірінші тапсырманы орындау үшін командалар банк омбудсманының кеңсесіне жолығады. Омбудсман қызметі туралы алған ақпаратты презентация жасауға қолданады. Хабарлама келді, балдар. Барлығымызға қараймыз. Құрметті теңгемандар, белгілі орынға жеткенше банк омбудсманы жайында және оның қандай қызмет атқаратын туралы ақпаратты жақсылап біліп алыңыздар. Омбудсман деген ол жалпы адамдардың құқығын қорғауға бағытталған тұлға. Ол жалпы жақында енгізілген терминология. Оларды демеушілік ететін екінші деңгейдегі банктер омбудсмендерді. Ал омбудсмен өздерінің негізгі қызметтері ол қарапайым халықтың құқығын қорғау болып табылады. Қысқаша айтқанда, егер ипотека бойынша даулы мәселелер туындаса, және банкпен өзара келісімге келе алмасаңыз, банк омбудсманы көмектеседі. Егер ұлттық банктің қызметі не қаржы қызметтерінің тұтынушыларының құқығын қорғау жөнінде сұрақтарыңыз болса, ұялы телефоныңызға НБК онлайн қосымшасын жүктеп, кез келген сұрағыңызды қоя аласыз. НБК онлайн қосымшасы iOS және Android құрылғыларында пайдалануға болады. Командалар квест өткізетін орынға жетіп қалды. Бірінші тапсырма бойынша олар банк омбудсманына кім және қандай жағдайда жүгіне алатыны туралы ақпарат алулары керек болатын. Хабарлама келді, қыздар болды. Құрметті топ мүшелері, дәл қазір сіздер бойларыңыздағы бар зияткерлікпен мүмкіндікті пайдаланып, банк омбудсманы кім және қандай жағдайда жүгіне алады деген сұрақтың басты параметрлерін анықтаңыздар. Алған ақпараттарыңыз бойынша презентация өткізіп, маған бейне жіберіңіздер. Егер дұрыс болса, код санына ие боласыздар. Уақыт ұстамайық. Кеттік. Біз презентация жасау керекпіз. Біріншіден анықтау керекпіз. Кім және қандай жағдайда банктік омбудсманға жолығады және оған қандай мәселелермен барады. Екіншіден ол жалпы кім екенін, қандай жандармен жұмыс істейтінін осының барлығын, оның негізгі міндеттері қандай, қандай бағыттарда істейді. Қош келдіңіздер. Сіздер мына банк омбудсманының кеңсесінде бүгін сіздерді қарсы алып отырмыз. Банк омбудсман деген бұл қаржы қызметінің сапасы және банк жүйесінің жауапкершілігін белгісі деп айтуға болады. Банк омбудсманы бұл Қазақстан республикалық заңының банк және банк жүйесі банк қызметі туралы заңның 40-шы бабы бойынша 2011 жылы енгізілген. Жалпы омбудсман осы банк саласының ішінде тәжірибесі бар, үлкен беделі бар. Сонымен айтады ғой, мүлтіксіз сондай несі бар, статусы бар. Банк омбудсман 2 жылда бір рет сайланады. Біріншіден
оның ісі сотқа өтіп кетсе, сотқа болып атса, сонан кейін сот өтіп, оның шешімі іске өкілі шығып, іске кіріп отырса, мен ондай құқым жоқ. Жалпы айтқанда, омбудсманның жұмысы сотқа дейін, или соттан тыс деп айтуға болады. Екінші жағдай, ол мысалы алған несиесінің көлемі, мына 20 айлық есептен жоғары болмау керек. Ол енді әжептеуір сумма, ол енді 210 мың доллар бүгінгі. Үйдің бағасы, ең қымбат үйдің бағасы деп айтуға болады. Мен мынау қарайтын мәселелерім бұл ипотекалық несиелер. Заң бойынша я бірақ кісі. Ол мен. Мен келген кісілерге, жеке тұлғаларға, банк несие алушыларға консультация ретінде жауап бергенде сұрақтарына ол ақысыз ақша алмаймын деп. Құтыңыз ғой, иә? Мәселе сонда. Бүгін әлгі консультация беру ретін көбейіп кетті ғой. Ол бәрі бизнес болып кетті. Адвокаттар бар, юристтер бар, бәрі қит етсе, медиатордар бар, бәрі нетеді. Құтыңыз ғой, да? Бір ерекшелігі осы омбудсманның. Бұл қызметі ана тұтынушыға маған сұрақ қойғанда ол тегін. Рахмет. Сіздің кеңестеріңізге тілек болады. Жалпы омбудсман деген кім? Омбудсман деген банк және қарыз алушы жеке тұлға арасындағы ипотекалық қарыз шартына туындайтын жаңағы келіссөздерді, келіспеушіліктерді реттеуге бағытталған жаңағы тәуелсіз жеке тұлға. Омбудсманға кімдер жүгінеді? Омбудсманға жеке тұлғалар жүгінеді, кредиттері күйіп бара жатқан, яғни ипотекалық кредиттері күйіп бара жатқан жағдайда омбудсманға жүгінеді. Жалпы қайталап айтып кетем, кредиттер күйіп бара жатса, үйлер кетіп бара жатса, ол омбудсман барады да, жеке тұлға омбудсманға барып осындай болды деген кейіппен келеді. Омбудсман деген Қазақстан Республикасында қаржы саласындағы сапамен жауапкершіліктің белгісі. Омбудсман деген қарапайым халықпен екінші деңгейдегі банктердің арасында пайда болған дауды шешуге арналған сондай жеке тұлғалар, олар тәуелсіз тұлғалар. Өздерінің сұрақтарыңыз болса, омбудсманға хабарласыңыздар. Омбудсманға қандай құжаттар қажет? Егер дау болған жағдайда, сіздің банкпен келіспей қалған жағдайларда өзіңіздің арызыңызды, керек құжаттарыңызды жинап омбудсманға барасыз және сізге омбудсман керемет, өте керек кеңестерді береді. Омбудсман ешқашанда сіздің сұрақтарыңызды далада қалдырмайды. Әрқашанда омбудсманға хабарласыңыздар. Және қандай құжаттарды қарастырмайды. Егер сіздің құжатыңыз сотқа өтіп кеткен жағдайда сізді қарастырмайды. Және егер сіздің дауыңыз 20 айлық есептік көрсеткіштен асқан жағдайда, онда да қарастырмайды. Біздің санымыз бірінші 64. Біздің санымыз 64. Факт. Омбудсман Норвегия тілінен аударғанда өкіл деген мағынаны білдіреді. Тұңғыш рет омбудсман 1809 жылы Швецияда пайда болды. Ол мемлекеттік органдар алдында азаматтардың құқығын білдіретін сенімді тұлға болатын. Уақыт өте келе швециялық үлгідегі омбудсман қызметі өзге елдерге де енгізілді. Біздің бағдарлама қаржы мәселесін жіті түсініп, сенімді болуға үйретеді. Назарларыңызда Теңге Money Next. Естеріңізге сала кетейін, екі топ ойыншыларына банк омбудсманы тақырыбын түсінікті әрі қызықты етіп түсіндіру тапсырмасы берілген болатын. Бұл тапсырманың бірінші кезеңін сайыскерлер шама шарқынша орындап шықты, енді ерекше шешім қабылдаудың сәті келді. Құрметті достар, назар аударыңыздар. Сіздердің мақсаттарыңыз кез келген қатардағы азаматқа банк омбудсманының шешім қабылдау ережелері мен тәртібі туралы айтып беру. Соңғы сандарды алу үшін сіздің сұхбаттасушы адамыңыз менің сауалдарыма дұрыс жауап берсе, онда санда аласыздар. Балдар, қыздар, мен қазір презентация жасай берем. Сендер үшеулерін адам тауып келіндер, күнге түсіндіретін шарайды. Саламатты. Қуаныштымын сізді көргенде, бұл Теңге Money Next бағдарламасы. Сіздің атыңыз кім? Менің есімім Шолпан Смағұл. Банк пен
жеке тұлға арасындағы дауды, ипотекалық дауды шешуге бағытталған тәуелсіз тұлға болып табылады. Келесі, ол 2011 жылдан бері заңмен жұмыс істеп келеді. Енді екіге бөлінейік. Екеуіміз. Кредит алушының өтінішін қарайды омбудсмен қандай кездерде? Яғни сізде проблема болып қалып, қандай кезде сіздің ісіңізді қарастырады омбудсмен? Егер де сіздің ісіңіз сотқа өтпесе, егер ісіңіз сотқа өтіп кетсе, омбудсмен сіздің ісіңізді қарастырмайды. Және де даудың сомасы 20 000 айлық есептік көрсеткіштен аспауы қажет. 20 000-ды шамамен 2 000-ға көбейтеміз, сіздің кредитіңіздің сомасы 40 миллион теңгеден аспау керек. Егер 40 миллион теңгеден асып кетсе, сіздің дауыңызды қарастырмайды омбудсмен. Ең алдымен банкпен жасалған келісім шарттың түпнұсқасы, оригинал договоры дейді ғой орысша айтқанда. Одан бөлек банкке жасалған өтініштің жазбаша дәлелі. Яғни сізде дау болып, банкке жазасыз бұл өтінішті. Қайырлы күн, менің есімім Такер Султан. Ойыншылар сізге презентация өткізді ме? Көрсетілді, презентация көріп жатыр. Ендеше көз алдыңызға елестет көріңіз. Сізде ипотека бойынша проблема туындады. Банк қатаң шара қолданды делік. Келесі сұрақтарға қалай жауап бересіз? Мұндай жағдайда кімге шағымданған дұрыс? Банк омбудсмен деген бар, соларға шағылдану керек те, сол мәселелерді, сол дауды шешуге тиісті. Омбудсмандарға шағымдану керек ол кезде. Екінші сұрақ. Банк омбудсманына қандай құжаттар беру керек? Өзімнің жеке куәлігімді сұрайды. Сол және ипотеканың белгілі суммасы қанша екенін шотын сұрайды. Несие алған жеке тұлға сол несиені қайтара алмай жағдайда болғанда ол банк омбудсменге шағылданғанда олар сол несиені алғанда банкпен несие шартын сосын төленген төлем сомаларын көрсетілген құжаттарды әкелу керек. Рахмет, сіз менің сұрақтарыма толықтай жауап бердіңіз. Топқа 83 деген санды айтыңыз. Сізді құттықтаймын, сіздер ұттыңыз. Рахмет, сіз менің сұрақтарыма толықтай жауап бердіңіз. Топқа 83 деген санды айтыңыз. Сізге берілген сан 83. Рахмет, әтші. Біздің санымыз 83. Құрметті қатысушылар, Тенгеманиан Эксквесті өз мәресіне жетті. Сіздердің қолдарыңызда қажеттің бәрі бар. Сейфке барып, код санын теріп, көріңіздер. Сейфті бірінші болып ашқан топ, мынандай алтын теңгеге ие болады. Асығыңыздар! 4. Сонымен теңге байтобы жеңіске жетіп алтын теңгеге ие болды. Ал 3 алтын теңге жинаған топ оның орнына бір алтын құймасын алады. Тенгеманиан Экс ойынның маусымында осындай көп алтын құймаға қол жеткізген команда Тенгеман чемпионы атанады. Кубыққа ие болады. Сондай ақ Қазақстан ұлттық банкінің жеңімпаздарға арнайы дайындаған сыйлығы бар. Жүрегіңізден ерекше орын алған топқа онлайн түрде дауыс беріңіз. Маусым соңында сіздердің дауыстарыңыз есептелетін болады. Қорытындысын жіберіп алмаңыздар. Бүгін біз қандай жағдайда банк омбудсманының көмегіне жүгіну керек екенін анықтадық. Шағымданған кезде оған ипотека бойынша барлық құжаттарды, келісім шартты, борышты өтеу кестесін, банкпен арадағы хаттарды, қарыз анықтамасын тағы басқа құжаттарды беру керек. Мұның бәрі банкпен арада өтетін келісім барысында борышты өтеу кестесін сіздің пайдаңызға өзгертуге септігін тигізеді. Естеріңізде болсын, банк омбудсманы іс сотқа жетпеген жағдайда ғана көмек бере алады. Бұл Тенгеманиан Экст ең сауатты қаржылық бағдарлама. Ойын барысымен экранда көрсетілген әлеуметтік желі сілтемесіне кіріп, таныса аласыздар. Естеріңізде болсын, қаржы туралы білім мен сауатты салым болашаққа нық сенімді болуға көмектеседі. Келесі кездескенше, бай болайық!